Иә, бүгін мынандай заттарды сатып алып, қуанышқа бөленіп жатырмыз. Бұл өте қажет зат. Бұл мануальный терапияға, именно грыжа позвоночника, протрузия диска, остеохондроз, сколиоз деген заттарға, тазобедренный сустав, солардың бәріне бұл өте қажет зат екен. Бұрын қолмен жасайтынбыз, қазір қолымыз қысқарып қалды. Осы затты алып, Ер Сұлтаннан, Ер Спорт деген магазиннен алып жатырмыз. Өте керемет, бағасы арзан. Мына орташа адамдарға бұл қол жетімді зат екен. Бұл омыртқаны созу. Қалай созу? Турникке біреулер тартылып, аяқтан салақтап жатады, олардың бәрі қажет емес. Мынау положениеде жасалынады. Мынаны үш положение, төрт положениесі бар мынандай нәрсе, мысал үшін айтқанда. Бұл керемет зат екен. А мынау енді стяжка дейді. Мына омыртқалардың арасын босатып, мына именно омыртқаның арасын ашу несінде. Мына өзі бір ықшам ғана, көп орын алмайды. Адамдардың өзі рахмет айтып жатыр, мына қуанып жатыр. Мына жолдасым мануальный терапевт, оның қолы қысқарып жатыр мынандай затқа. Мысал үшін, мына жерде көп зат емес, мына жерде домкрат сияқты орналасқан. Мына екі жақта, мына сразу шейный позвоночник, грудной позвоночник, поясный позвоночникті одновременно мына жерде регулировка жасайсың, и бәрі созылып нетеді. Адамдар рахмет айтып жатыр, сразу жеңілдеп жатыр. Мышцаларын күшейтетін заттар бар сондай. Одан кейін мынандай бар енді, мынандай енді, бұл керемет зат екен. Бұл жаңағы перекладинаға, аяққа, мына ботинка деп айтады енді, ботинка деп айтқанға енді ыңғайсыз. Мынау сапасы өте керемет, темірден жасалынған мынандай. И ішінде мягкий соединениесі бар, подушкасы. Былай ашылады, міне, мынандай келе ашылады. Мына жер жұмсақ, міне, аяққа түсады да, фиксациясы бар, фиксирование етеді. Мынандай не турникке ғана ілесің де, аяқпен салақтап тұруға болады. Бұлар өте керемет. Бұлар именно қазір көп қой бізде, СНГ бойынша қазір позвоночный аурулар өте күшейіп тұрған заман болып тұр. Соларға енді іс шара қолданып жатырмыз.